Супер батырлар жайлы фильмдер көп шығатын болғандықтан болар, жас буын арасында Супермен, Капитан Америка, Бэтмен секілді кейіпкерлер өте танымал. Ал біздің кезімізде жағдай мүлдем басқаша болатын. Менің замандастарым Ван Дам, Сталлоне, Брюс Ли, Шварценеггер сомдайтын кейіпкерлердің кебін киюді армандайтын. Өз басым Ван Дамды пір тұтатын едім. Сол үшін каратэге қатысып, күн сайын айнаның алдында соның жасайтын жекпе-жек әдістерін қайталаушы едім. Әрине, 90-шы жылғы бұл боевиктерді кішкентай балалардың қарағаны дұрыс емес те шығар. Десек те, бұл фильмдер спортты, сондай-ақ түбінде бәрі бір жақсылықтың жеңетінін дәріптейтін. Алайда бәрі мен секілді жағымды кейіпкерлерге еліктеуді қаламайды. Бұл 119-шы қылмыстық іс. Шымкент. Қаланың шалғайында жатқан Шапағат 2 ықшамауданындағы салынып бітпеген үйлердің бірінен жас қыздың мәйіті табылды. Оқиға орнына келген жедел топ марқұмның жеке басын бірден анықтады. Ол 19 жасар Мөлдір Тоқтарбаева болып шықты. Мәйітті қарап шыққан сарапшылар сұрақы жайттың басын ашып отыр. Марқұм әбден соққыға жығылған, сондай-ақ зорланған. Нәтижесінде оны буындырып өлтірген болып тұр. Тергеушілер оқиға орын шолғанымен ешқандай дәйектерді таппайды. Яғни айуандық қылмыс мәйт табылған жерде болмаған. Қанішер оны бұл жерге өлі күйінде әкеліп тастағаны анық. Тергеушілер жақын маңдағы тұрғындарды жауапқа алғанымен ешкім ештеңе көрмегендерін айтуда. Десекте, марқұмның ата-анасы бір күн бұрын қыздарының жоғалғаны жайлы полицияға жүгінгендері белгілі болды. Сондықтан бірінші болып ата-анасы сұрақ жауапқа алынды. Анықталғандай, марқұм Мөлдір көп балалы отбасыда өскен. 10 баланың екіншісі болған екен. Алайда қайғыдан қан жұтқан атаны тергеушілерге мардымды ақпарат бере алмағаны бар. Айтуларынша, Мөлдір ешкімнен артық та, кем де емес қарапайым қыз. Ешқандай теріс қылықтары, я болмаса зиян әдеттері болмаған. Алайда қарға баласын аппағым дейді демекші, көп атана баласының шынайы жүзінен бейхабар болатыны белгілі. Сондықтан тергеушілер марқұм қыздың құрбы достарын жауапқа ала бастады. Көп ұзамай, сарапшылардан кезекті ақпарат келді. Анықталғандай, марқұм бойжеткеннің жыныстық мүшесінен екі адамның ұрық қалдықтары табылған. Яғни қанішерлердің саны кем дегенде екеу болып тұр. Марқұм Мөлдірдің барлық таныстары, сыныптастары және құрбылары жауапқа алынып, нәтижесінде бір тың ақпараттың беті ашылды. Құрбыларының бірінің айтуынша, бірнеше күн бұрын ол Мөлдірдің ерекше мәз болып жүргенін байқаған. Себебін сұрағанда, Мөлдір бір жақсы жігітпен танысқанын айтыпты. Ал әлгі жігіттің ерекшелігі ол әскери қызметкер болған. Көшеде келе жатқанда әдемі әскери формадағы жігіт танысуға қолқа салып, балмұздақ әперген екен. Форма киген жігіттерді қатты ұнататын Мөлдір еш қарсылық білдірмей, екеуі өзара телефон номерлерімен алмасқан. Әлгі жігіт қаладағы бір әскери бөлімшеде қызмет ететіндігін айтқан көрінеді. Сондай-ақ, Мөлдір әлгі жігіттің есімі Ерсін екенін айтқан. Құрбысы бөліскен бар ақпарат осы. Жоқтан бар демекші, тергеушілер дереу жергілікті әскери бөлімшелерді шолуға кірісті. Нәтижесінде бірнеше Ерсін есімді сарбаздар анықталып, жауапқа алына бастады. Жауапқа алынған сарбаздардың бірі тергеушілердің ерекше назарына ілікті. Ол сұрақ жауап кезінде бір орында отыра алмай, тыпырши бергені бар. Қылмыс болған күні нақты қайда болғанын да айта алмай, шашыраңқы жауап беріп шатаса береді. Нәтижесінде ақтала алмайтынын түсінген ол амалсыздан бәрін мойындай бастайды. Ол 27 жасты сержант Ерсін Мырзағалиев болатын. Сондай-ақ ол қылмысты жалғыз жасамағанын айтып, өзінің сыбайласының кім екенін жайып салды. Ол оның досы әрі сыныптасы Данила Соколенко болып шықты. Жедел топ дереу Соколенконы құрықтап, бөлімшеге алып келді. Сөйтіп екеуі мұқият сұрақ жауапқа алына бастады. Ерсін мен Данила бір сыныпта оқыған жан достар. Мектепті тәмамдағандарына бір шама жыл болса дағы достықтары ажырамай араласатын болған. Ерсін әскерге кетіп, артынша келісім шарт бойынша әскери қызметін жалғастыруды жөн көреді. Ал Даниланың тұрақты жұмысы жоқ. Еңгезерде жігіт болса да, ата-анасының тапқанына күнелтетін жатып ішер болатын.
Десекте, ерсіннің мұндай сұрақы қылмыс бойынша күдікке әлінгені жайлы, оның туыстары мен таныстары білгенде аңтарылып қалғаны бар. Себебі жұмсақ мінезді, тәрбиесі жақсы жігіттің айуандық қылмысқа барғанына ешкімнің сенгісі келмеді. Ал ерсін болса, ел жұрттың өзіне тағып қойған бұл айдарлардан шаршағанын айтады. Өмірінде ешқашан бұзықтық жасап көрмеген ол, бір рет болсын ережелерді белшеден аттауды армандайтын. Ол досы Данияламен әр кездескенде жақсы адамның кейпін сомдаудан шаршағанын айтып, ағынан жарылатын болыпты. Осылайша кезекті отырыс барысында ерсін адам өлтіріп көргісі келетінін айтады. Досының бұл мойындауы бастапқыда Данияланы таң қалдырғанымен, жай әшейін бос сөз деп ойлап, досының ұсынысын қоштай кеткен. Кезекті демалысында қаланы серуендеп жүрген ерсін, көшеде келе жатқан әдемі аруға көзі түседі. Ол 19 жасар мөлдір болатын. Арулардың әскери форма киген жігіттерден қауіп көрмейтінін жақсы білетін ол, бойжеткенге таяп танысуды ұсынады. Мөлдірде кетәрі болмай, нәтижесінде екеуі балмұздақ жеп, біршама уақыт бірге серуендейді. Жақын күндері кездесуге келісіп, екеуі өзара телефон номерлерімен алмасып қош айтысқан екен. Дәл осы күні ерсін досы Данилаға хабарласып, құрбан тапқанын айтады. Осы кезде Данила ерсіннің алдын айтқан ұсынысының бос сөз емес екенін ұқты. Он сказал, что познакомился с девушкой, сказал, есть жертва. Так и сказал, есть жертва. Жертва есть? Да, так и сказал, есть жертва. Надругаться над ней, либо с согласием, либо без согласия, устраивать с ней половые акты с последующим ее убийством. Так и говорил, с девушкой убийством, да? Да. Он поставил... Вы согласились, да? Я, в принципе, на это ничего, не я просто сказал «ладно». Следующий день, 24-го, я позвонил время где-то 4 часа, 16:00, встретиться погулять. Она согласилась. Романтикалық кездесуге келіскен соң, ерсін көлікпен мөлдірді алып кетеді. Алайда көлік мейрамханаға емес, қала сыртына қарай жол тартты. Қыздың үрейлене бастаған байқаған ерсін, оны бір жақсы жерге апаратынын айтып, жұбатып қояды. Жол жөнекей көлікке Данила отырып, енді үшеуі бірге уәде етілген әдемі жерге жол тартады. Алайда көлік әдемі жерге емес, қала сыртындағы қайнар бұлақ саяжай алқабындағы үйлердің біріне келіп тоқтайды. Сөйтіп екі дос зәресі қашқан мөлдірді үйге қарай жетектей жөнелді. Үйге кірген бойда олар қыздан топтық жыныстық қатынасқа түсуді талап етеді. Алайда мөлдір азғын талаптан үзілді-кесілді бас тартып, көмек сұрап шыңғыра кеткен. Ал ерсін мен Данила оны жабылып соққыға жығып, кезек-кезек айуандық пиғылдарын іске асырады. Девушка отказала. Стала кубиться. Говорит, нет, я не буду. И вдруг сзади пугается по голове, ну, в ладони ему ударят. Он говорит, ну, типа, не захочешь сама, и я тебя заставлю, ты, типа, никуда не денешься. Сөйтіп қыз есінен танып қалғанда, екі дос көрші бөлмеге барып, сыра ішіп отырған. Бірнеше минутта сықырлаған дыбысты естіп жатын бөлмеге келген олар, мөлдірдің терезе арқылы қашып кеткенін көреді. Екі дос далаға атып шығып, қақпадан енді шыққалы жатқан қызды ұстап алады да, қайтадан оны үйге кіргізеді. Қадана дергіла бір калитку. Калитку. Я быстро схватил ее, рот закрыл, поднял. Через 2 минуты или через минуту вдруг выбежал. Сотарелька Данила Сергеевич. Он выбежал. Стал его душить. Душил. Зар елеген бойжеткен оларды түрмеде шірітетіндігін айтқанымен, екі азғын оның тағдырын баяғы да шешіп қойған болатын. Олар бойжеткенді кезек-кезек қылқындырады. Алайда бойжеткеннің жаны шықпай қойған соң, екеуі оның мойнына сын салып, екі жаққа тартып қылқындырады. Он сказал, надо ее заткнуть, надо, чтоб она не дергалась. Я наклонился. Обмотал провод. Это где посадил? Это вот именно в этом. Прямо возле машины, да? Да, прямо вот здесь вот капот стоял. Да. Сразу. Я делал перекрещивающее движение, вот так вот держал. Он сказал, держи, чтобы она не дернулась и не попыталась закричать. Угу.
Он обратно сказал, попытайся ее придушить, потому что она, по-моему, вроде бы еще дышит. Я сказал, я не могу тянуть, у меня уже руки устали, и у меня просто не получается это сделать. На что я после этого отпустил, он с этой стороны взял два провода и... Сам? Начал, да, сам. Начал тянуть. Держал в течение около 2-3 минут. После чего отпустил, сказал, я тоже больше так не могу. Он взялся с этого конца двумя руками. Я взялся с этого конца. Если получается здесь. Нет, он сидит вот здесь вот рядом. Здесь, да, вот здесь вот. Он потянулся, отсюда взял за провод. Демі тоқтағанына көздері жеткен соң, мәйітті көлікке салып, қаланың басқа шетіндегі ықшамаудандағы қараусыз қалған ғимаратқа апарып, тастап кетеді. Тергеу барысында бір-бірінің жауаптарын толықтырып, мойындауларын берсе, сот барысында мүлдем өзгеріп шыға келді. Екі дос бар кінәні бір-біріне сілтеп, әр қайсысы өздерін ақтауға тырысып бақты. Одан кейін Данила Соколенко бүкіл қылмысты жалғыз өзі жасағанын айтып, бар кінәні өзіне ала бастаған. Алайда бұл досын ақтау әрекеті болмағаны анық. Аталмыш қадамға адвокаттарының қолқа салуымен барып тұрғаны түсінікті. Себебі топтасып жасалған қылмыс үшін жаза ауыр, тіпті өмір бойына қамау көзделген. Алайда сот олардың айласына іліккен жоқ. Себебі ұрық қалдықтары мен марқұмның тырнақтарының астындағы тері қалдықтары айыпталушыларға тиесілі екені анықталды. Нәтижесінде екі қанішер қылмыстарын толық мойындап, сот залында жиналған марқұмның туыстарынан кешірім сұрайды. Қылмысты ұйымдастырған деп танылып, Ерсін Мырзағалиев 17 жылға қамалды. Ал оның досы Данила Соколенко 15 жылға бас бостандығынан айырылды. Осымен арнамда 119-шы деректі фильм жарық көріп отыр. Бастапқыда сенімсіз сөйлеп, кәсіби деңгейі төмендеу болып басталған арна, қазіргі таңда сіздердің арқаларыңызда ауқымды қазақ тілді YouTube арнаға айналып отыр. Десекте статистикаға қарасам, көрермендерімнің 60%-на жуығы арнаға тіркелмей қарайды екен. Сондықтан жазылып қоюларыңызды сұраймын. Себебі бұл арнаның әрі қарай қарыштап дамуына ықпал етеді. Сондай-ақ, Каспи қосымшасы арқылы арнаға демеушілік қолдау да жасай аласыз. Оны экрандағы QR-код арқылы немесе сипаттамадағы тікелей сілтемемен жасауға болады. Ал мен өз тарапымнан әр қолдаушының атын атап, түсін түстеп, кезекті видеоларымда алғыс айтатын боламын. Баршаңызға алдын ала рахмет. Және абай болайық.